Күні кеше қызылордалықтардың біраз бөлігі жер сілкінгенін сезінді. Ресми мәліметке сүйенсек, жер сілкінісінің ошағы Алматыдан оңтүстік батысқа қарай 848 шақырым қашықтықта Ауғанстан аумағында орналасқан. Көрші Тараз, Шымкент қалаларында жер сілкінісі айталықтай сезілген, ал Қызылордада қалай болды? Мына жақта уже далаға шығып жатыр, мына жақтағылар далаға шығып жатыр. Капец, бәрі қорқытып жатыршы. Ана жақтағылар көріп бар, все вышли на улицу. Кешегі түнді біраз қызылордалықтар үрпейісіп, үрке қарсы алды. Әлеуметтік желі қолданушыларының айтуынша, жер сілкінісі кәдімгідей сезіліп, пәтерлерде люстра шайқалған. Кроватьта жатқам, сол кроватьта астымнан былай-былай кетіп қалғандай болды. Ойладым, басым айналды ма деп. Болды. Қай районда тұрасыз? Ну, дед, бұрынғы детский мектептің қарсында. Бізді адына есімі кезімі байқыған жоқ құс, бақша қайды. Бірақ көршілер шатқа жаңдай, люстра қозғалды, анда мен айтып жазып атқан. На четвертом этаже? Нет, не почувствовал. Потому что әлеуметтік желіде жұрттың жазып атқан, бірақ мен байқамадым өз басым. Сезген жоқсыз? Сезген жоқпыз, балам екеуміз фильм көріп отыр едік. Кәдімгідей болған сияқты. Этажде тұратындардың біраз сезініп жатыр екен, да? Білмеймін, сезген жоқпыз. Сіз неше қабатта тұрасыз? Екінші. А, сіз сезген жоқсыз. Жер сілкінді дейсіз, сездіңіз ба? Жоқ, біз сезбедік. Этажда тұрасыз ба, жер үйде ма? Этажда. Неше қабатта тұрасыз? Төртінші этажда. Сезген жоқсыз ба? Жоқ. Мүлдем сезген жоқпын. Жер үйде тұрасыз ба, этажда ма? Этаж үйде. Неше қабат? Екінші. Сезбедіңіз? Жоқ. Сейсмологтар Тараз бен Шымкент қаласында 3 балдық жер сілкінісі тіркелгенін айтты. Ал Қызылордада 2 балл. 2 балдың өзі жерлестерімізді уайымға салып, 112 қызметіне қайта-қайта қоңырау шалуларына себеп болды. 21 наурыздың жергілікті уақыт 21 сағат 57 минут өткенде Алматы сейсмологиялық институтының операторының хабарлауынша Қазақстан Республикасының Қызылорда қаласының және Түркістан облысының аумақтарына жер сілкінісі оқиғасы тіркелді. Оның эпицентрі Алматы қаласының оңтүстік батысында орналасқан 848 шақырым жерде Ауғанстан мемлекетінде орын алған. Сезімдік тіркелгені біздің Қызылорда қаласы және Жаңақорған ауданында 2 балл тіркелген. Зардап шеккендер мен қирау оқиғалар тіркелмеген. Осы туралы айтатынбыз, Қызылорда облысының халқына ешқандай үрей туғызбауын сұраймыз. Жалпы сіздерге осы жер сілкінісіне байланысты қоңыраулар түсіп жатыр ма? Түсіп жатыр. Біздің 112 желісіне түседі. Кешегі күннің өзінде 600-ге жуық ақпаратта тіркелді. Сіздер оларға түсіндіріп жатырсыздар ғой? Түсіндіріп, консультативтік тұрғыда ақпараттар берілді. Кеше сондай-ақ Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Үндістан аумақтарында да жер сілкінісі болған. Құдай қазақ елін төтеннен келер нәубеттен сақтасын деп ұлыстың ұлы күні осындай тілек тілейміз. Айнұр Тұңғышбаева, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.